Франко адына китапханеде чатырдақ ижади бірлешмесін сергісі ачылды. Бұл сергіде чешіт кетінде олған ресімлер ве чамур сабутлары тағдим етілді. Бүгін келев қамыз тамам бұл мевзуға бағышлана жақ. Ишлерден әр бірі ось тарихы ақында икеге еті. Усталар ось уникаль ишлерінде қырым татар орнеклерінің тілінде лав етелер. Иван Франко адына китапханеде қырым татар усталарының чоқ ишлері тағдим етілді. Бұл сергі Александра Петрованың 150 йылығына бағышланған. Александра Петрова қырым татар орнеклерінің топлайджысы ола. О 700-ге қадар нумунелер топлап олды. Шымды кей вақытта шу нумунелерінен ось ішлерінде зиманеви усталар қолланалар. Усталар айталар ки, орнеклерінің чоқысы чечек шекілде олып, қорчала вазифесіні бедере. В данной выставке впервые показан новый, яркий, гармоничный вид современного крымского декоративного искусства в контрастном сочетании с произведениями лучших мастеров гончарной керамики Крыма, которые в своей работе используют знания, полученные при изучении коллекции рисунков орнаментов, собранных Александрой Михайловной Петровой. Сергінің озгүнлігі шундаки, мында мүліфлерінің ішлері ачықланып берілмекте. Яни, әр ішінің түбінде ресімде олған тимсәллерінің анлатмасы бар. Эсас ве сық раст келген мевзулардан қоранта ве той мевзусыдыр. Сергіде 21 устанын іші тағдым әділген. Бұндан да ғайры, сергілерінің диқатына, чөлмечіклерінің де ішлері көрсетіле. Шу савутлар. Үстіндегі орнеклерінің әр бірісі өзгесіне уникальдір. Бұл сергі мартының онына қадар девам етеджек. Бұл гүзел сергінің экспонатларыны көрмек істесеніз, мұтлақа китап ханеге келініз.